Отбасы ортасы қызметі. Отбасы ортасы қызметімен байланыстан 30%-ға дейін үнемдеңіз. Тарифіңізге жақындарыңызды қосыңыз да, интернет пен минуттарды бірге пайдаланыңыз. Қосымшада авторизациядан өтіңіз. Менің нөмірім кіріктірмесін басыңыз және жақындарыңызға шақыру жіберіңіз. Отбасы ортасының шарттарымен толық танысыңыз. Содан соң тариф ішіндегі минуттарды, СМС пен гигабайтты бірге пайдалану үшін 4 нөмірге дейін таңдай аласыз. Сізге Билайн абонентіне шақыру жіберу керек болады. Ал нөмірдің иесі менің Билайнымда немесе СМС арқылы шақыруды қабылдауы қажет. Отбасы ортасына қосымша нөмірлерді қосу тегін. Тек топ басшысы ретінде сіздің абоненттік төлеміңіз көбейеді. Қосымша пайдаланушыларды қосқан соң, тарифке қатысты ағымдағы барлық ақпарат Менің Билайным қосымшасындағы аккаунтыңызда көрсетіліп тұрады. Ал қызметтің ай сайынғы ақысы абоненттік төлеміңізбен бірге алынады.